Қазақстанда ақбөкендердің популяциясы көбейіп жатыр. Бүгінде киіктердің саны 1 миллион 300 мыңнан асып отыр дейді экология министрлігінің өкілдері. Әзірге министрлікте ақбөкендердің санын азайтуға қатысты нақты шешім жоқ. Ал онсызда саны артып жатқан дала еркесін пастереллез індетінен қорғау үшін бір бөлігін арнайы оқшаулау орнында ұстап, ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуді көздеп отыр. Ал кейбір ғалымдар саны артып жатқан киіктің етін ет комбинатына тапсырып, өнімін экспорттауды ұсынды. Осылайша миллиондаған табыс табуға болады дейді ғалымдар. Орман шаруашылығы және жануарлар әлемі комитетінде ақбөкендер мәселесі талқыланған еді. Қазақстанда киіктердің саны 1 миллион 318 мың басты құрап отыр. Ақбөкендер Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Қарағанды, Ақмола және Қостанай облыстарын мекендейді. Былтыр батыс өңірінде киік саны тым артып, егін алқабына шығып кетіп, шаруаларды әбігерге түсіргенді. Тіпті шаруалардың шағымдан соң экология министрлігі 80 мың киікті азайту туралы ұсынысты қарастырған болатын. Яғни киікті атуға рұқсат бермек болды. Бірақ президенттің сынынан соң министрлік бұл бастамасынан бас тартты. Енді бүгін осы министрлікке қарасты жануарлар әлемін қорғайтын комитет киелі киіктерді сақтап қалу жолдарын қарастырып жатыр. Ол үшін еліміздегі ғылыми зерттеу мекемелері алдағы көктемде 1815 құралайды енесінен айырып алып зерттеуге алмақ. Киіктің лақтары арнайы оқшаулау орнында ұсталатын болады. Батыс Қазақстан облысында 20 гектарға жуық аймақта осындай орын қарастырылмақ. Тірдей лақтарын алып, оны питомникқа апарып, сөйірді өсіреді. Өсу барысында оны жаңа зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Киіктерде пастереллез деген індет бар. Ол мына тарихқа сүйенетін болсақ, әр 6-7 жылда, 5 жылда қайталанып тұрады. Жаппай қырылатын болса, жаңағы біздің питомниктерде өсіріліп жатқан киіктер, олардың бәрі оған жаңағы вакцинацияланған и аурулардың бәріне төтеп бере алатындай жағдайда болады иммунитеттер. Киіктерді оқшаулап ұстап, зерттеуге 3 жылға 750 миллион теңге қаражат бөлінбек. Зерттеу жұмыстары жоғарыда аталған киіктер мекендейтін аймақтарда жүргізіледі. 20 жылдан астам уақыт киіктерді зерттеп жүрген ғалымдар ақбөкендердің популяциясының көбеюінен қазынаға қаржы түсіру жолдарын қарастыруға болады дейді. Ғалымдар киіктердің белгілі бір бөлігінің етін ет комбинатына өткізіп, оның өнімін экспортқа шығарып, қарық болуға болады деп отыр. Біздер ертең ақбөкеннің жаңағы етін 200 граммдық жаңағы ведущий рестораны мира елу ресторан біреуінде де сайгачатин жоқ екен. То есть біздер 200 граммды 200 долларға сатып аламыз, түсіндіңіз бе? Жоқ, это вообще керемет уникальная возможность. Сондықтан бұл тек қана жаңағы еті, а оның сүйегі да мүйізі, оның барлығы үлкен тұрған ғылым. Сол оның жаңағы бірнеше миллион долларға мен есептесем тіпті нөлдерден шатасып кеттім, түсіндіңіз бе? Нұрышов мырза, тіпті дала еркесі көп мекендейтін ел ретінде киіктерді тереңдетіп зерттесек, елімізде бірнеше Нобель сыйлығының лауреаты шығуы мүмкін деген болжамында алға тартты. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыр Кек телеарнасы, Астанадан.